Қайырлы күн, саламатсыздар ма құрметті ұстаздар. Біз бүгін сіздермен тағы да биология пәнінен нұсқа талдап бастаймыз. Сіздермен байланыста Аяжан Манарбекқызым. Жалпы осы ұстаз медиада сіздермен биология пәнінен сабақ өтетін, жалпы нұсқа талдайтын, тест талдайтын ұстазбын. Жалпы осы уақытқа дейін біз сіздермен бірнеше рет нұсқа талдау жасаған болатынбыз. Ұстаздар, жалпы бұл нұсқа талдаулардың біздер үшін, жалпы сіздер үшін маңызы қандай? Ұстаздардың әр 5 жыл сайын біліктілігін арттыруға арналған тест тапсырмасы болады, білесіздер. Көпшілік ұстаздар жылда бір сыныпқа ғана сабақ беріп шектеліп қалады да, ол кейде мектеп әкімшілігі тарапынан болуы мүмкін, кейде ұстаздың өзінің таңдауынан деген сияқты. Сосын ол өзі бермеген сыныптың биологиясынан кішкене қиналып жатады, өйткені ақпараттарды қайталамағандықтан ол ұмытылып қалады, ол рас нәрсе. Яғни біз сіздермен нұсқа талдау барысында осындай олқылықтардың барлығын жоя аламыз. Яғни біз бір сұрақ тек бір ғана жауаппен шектеліп қалмаймыз. Сұрақты талдау барысында басқа да варианттарды талдай отырып, біз тақырыпты ауқымды түрде қарастыра аламыз. Ендеше біз алғашқы нұсқамыздың бірінші сұрағын бастаймыз. Ең бірінші сұрақ. Жалпы гендік реттелудің бұзылуынан пайда болатын ауру. Яғни, мына жерде берілген аурулардың қайсысы гендік реттелудің деген сөз, бұл жерде мысалға әйел адамның жүктілігі кезінде, іштегі дамып жатқан балада осындай гендік, яғни нуклеотидтердің орын ауыстыруынан, нуклеотидтердің түсіп қалуы салдарынан бізде гендердің орналасу реті өзгереді да, нәтижесінде бізде гендердің реті өзгергендіктен ары қарай трансляция процесінде түзілетін нәруыздың амин қышқылдық құрамы да бұзылып кетеді. Осы нәтижеден, осындай салдардың нәтижесі бізде қант диабетінің ауруын алып келеді. Яғни мына жерде бізде дұрыс жауап ретінде біз осы қант диабеті деген вариантты қабылдаймыз. Жалпы қант диабетінің ерекшелігі де осыда ғой. Ағзада осы гендік реттелудің бұзылуынан пайда болатын аурулардың бір ретінде қарастырамыз. Бронхитті білеміз, жалпы ол өмір сүру барысында бронхтың суықтауы нәтижесінде, созылмалы қабыну нәтижесінде, дер кезінде ем қабылдамаған кезде, соңы аллергиялық реакция сияқты болып аяқталып кетуі мүмкін. Ол бронхитті біз барлығымыз білеміз, тыныс алу жолының ауруы ретінде. Гипертония, қан қысымының төмендеуі, және де лейшманиоз, бұл қарапайымдылар, талшықты лейшманияның аралық өкілдер арқылы жұғуынан пайда болатын, денеде ірі жаралар пайда болатын аурулардың түрі. Яғни мына жердегі біз дұрыс жауап ретінде қант диабетін айтады екенбіз. Қант диабеті, естеріңізде болсын, ол бізде тұқым қуалайды. Сондай-ақ ол адамда өмір сүру барысында ұйқы безінің қызметінің бұзылуы салдарынан, ұйқы безі гормондарының бөлінуінің қызметінің ауытқуынан да пайда болуы мүмкін. Ол тұқым қуалайтындығында естен шығармайық. Келесі екінші сұрақ. АДФ молекуласындағы фосфор қышқылының қалдығы. Жалпы бұл жерде АДФ деп тұрғанымыз, ол бізде аденозин дифосфат. Яғни D деп тұр, бұл жерде бізде 2 фосфор қышқылының қалдығы бар деген сөз. Яғни дұрыс жауап бізде А варианты. Енді еске түсірейік. Жалпы біз осы уақытқа дейін АТФ деген ұғымды білеміз. АТФ ол аденозин трифосфат, яғни құрамында міндетті түрде азоттық негіз. Енді бізде АТФ болғаннан кейін аденин деп қарастырайық. Азоттық негіз, және оған қант міндетті түрде байланысады. Енді біздің жағдайда жалпы АТФ-тің құрамында қант ол рибоза. Және мына жерде фосфор қышқылының қалдығы H3 ЭПА4 болу керек. Бізде трифосфат дейтін бар, білеміз, ондай кезде мына жерде 3 фосфор қышқылының қалдығы бар деген сөз. Енді АТФ бізге не үшін керек еді? АТФ ол бізде ағзада энергия беру үшін, ол энергия не үшін керек бізде? Ағзада бұлшықеттің жұмыс үшін, дене мүшелерінің жұмыс үшін, біздің түрлі қозғалысымыз үшін, тіпті әрбір көзімізді ашып жұму, сөйлеу, қимылдау, түрлі мимика, даже ұйықтау үшін де адамға энергия керек. Тамақ жеу үшін де энергия керек. Яғни, осы энергияның көз ретінде бізде АТФ негізгі жұмыс жасайды. Енді бізде энергияның жұмсалуы деген термин бар, катаболизм процесі кезінде. Сонда энергия бізде жұмсалған кезде қандай өзгеріс болады? Мына жерде фосфор қышқылдарының арасында, естеріңізде болса, макроэнергиялық байланыстар болады. Ол фосфор қышқылдарын бір-бірімен байланыстырады. Осы энергияның жұмсалуы кезінде
бізде осы макроэнергиялық байланыстың біреуі үзіледі да, мынау бір фосфор қышқылы босап сыртқа шығады. Осыны біз энергияның жұмсалуы дейміз. Осы кезде бір фосфор босап шыққан кезде энергия шығыны бізде 30,6 джоуль деп айтатын едік, ол естеріңізде. Килокалориямен де өлшеп жатамыз. Яғни, осылай бір фосфордан айырылып қалғаннан кейін бізде трифосфатымыз дифосфатқа айналып кетеді. Бізде осы дифосфаттың құрылымын сұрап тұр сіздерден. Кеттік, келесі сұрақ. Өсімдіктерде суды тасымалдау жолы. Енді бұл жерде бізде ключевой сөз ретінде су қарастырылып тұр, бірақ біз назар аударайық. Бұл жалпы тақырып бізде тасымалдау деген тарауда беріледі. Жасушадан жасушаға заттардың тасымалының түрлері деп біз өткен болатын симпласт, апопласт және де вакуольдік тасымал дейтін бар етін. Енді кейде ол кітаптағы ереже бойынша именно суды тасымалдаудың жолдары, өткен су тасымалдануы өте тез и көп жолды қарастыра алатын зат ретінде қарастырылады. Сол себептен суды тасымалдау жолы ол бізде мына жерде симпласт жатады. Жалпы симпласт дегеніміз не ол? Ол мынандай, яғни бір жасуша, мында мен бір жасушаның суретін салып қояйын, салынау жасуша. Яғни симпласт, апопласт, вакуольдік тасымал кезінде бір жасушадан екінші жасушаға зат молекуласы тасымалданады ғой, соның ішінде суда. Егер біз апопласттық тасымал дейтін болсақ, кез келген, мысалы, мынау бірінші жасуша болсын, мынау екінші жасуша болсын. Жасушаның ішінде бізде жасуша мембранасы бар сыртында, оның сыртында қабығы бар, сосын ішін толтырып тұратын сұйықтық бар, цитоплазма, оның ішінде органоидтар бар деген сияқты. Мына жерде мен жасушаның қабығын анық былайынан көрсетіп қояйын. Енді егер бір жасуша қабығынан жанаса отырып екінші жасушаның былай қабық арқылы заттар тасымалданатын болса, біз оны апопласттық тасымал дейміз. Су молекуласы да осылай тасымалданады. Ал симпласттық тасымал кезінде бізде жасуша қабырғасы қатыспайды, бізде тікелей цитоплазма қатысады. Яғни, бірінші жасушаның цитоплазмасынан екінші жасушаның цитоплазмасына арнайы цитоплазмалық жол, немесе цитоплазмалық көпіршік, немесе сол цитоплазмалық көпіршікті біз плазмодесма деп атаймыз. Яғни плазмодесма арқылы мындай көпір сияқты құрылым пайда болады да, бір жасушаның цитоплазмасынан екінші жасушаның цитоплазмасына қарай заттар тасымалдана береді екен. Осыны біз симпласт деп атаймыз. Және үшінші жол бар тасымалданудың, ол вакуольдік тасымал, аты айтып тұр. Ол жасушаның ішіндегі мынау вакуоль, оның сыртында мембранасы бар, тонопласт, білесіздер, яғни бір жасушаның вакуольнан келесі жасушаға қарай заттың тасымалдануы. Жалпы вакуольді осы жерде еске түсіріп кетейікші, ол бізде жасушадағы қалдық заттарды жинақтаушы, немесе қоқыс жәшігі ретінде қызмет атқарады деп береді 7-ші сыныптың биологиясы бойынша. Яғни ол ағзада су мен тұздың деңгейін сақтау, судың қорын сақтау, қысымды ағзада реттеу деген сияқты іс-әрекеттерді атқарады да. И вакуольдік тасымалдың ерекшелігі заттар апопласттық жолмен де, симпласттық жолмен де тасымалдана алады. Өйткені ойлаңыздаршы, бір жасушаның вакуольнен екінші жасушаның вакуольне просто секіріп өте салатындай дәрежеде онда көпір ештеңе жоқ қой. Яғни вакуольден заттар сыртқа цитоплазмаға шығады да, цитоплазма арқылы тасымалдану мүмкін. Ол цитоплазмадан қабыққа өтіп, жасуша қабырғасы арқылы да тасымалдану мүмкін. Сол себептен біз вакуольдік тасымалды и апопласты, и симпласты қамтиды деп айтамыз. Келесі варианттар бойынша трансляцияны білеміз. Бұл нәруыз биосинтезі процесі. Тонопласт бұл вакуоль мембранасы, жаңа қайталап өттік. Транспирация ол су булану процесі. Оны сіздер жақсы білесіздер. Кетті, келесі 4-ші сұрақ. Бір популяцияның екіншісіне бір жақты теріс әсері. Яғни бұл жерде бір жақты деген сөз, бір ағза келесі екінші ағзаға тек қана зиян тигізеді. Болды. Зиян тигізу тек бір тараптан ғана. Екінші тарап не оған жауап қайтармайды, не ол өзінің зияндығын, не пайдасын көрсетпейді. Тек бір тараптан ғана болатын осындай кері, немесе жаман дейміз ғой, кері іс-әрекет болатын болса, оны біз аменсализм деп айтамыз. Жалпы бұл организмдердің арасындағы қарым-қатынас деген тақырып, ол 8-ші сыныптың биологиясында және де 11-ші сыныптың биологиясында да
қамтылады бізде. Аменсализм ретінде біз осы процессті айтамыз. Аменсализм ол антибиоздық қарым-қатынас. Антибиоздық, яғни жағымсыз қарым-қатынастың түрі. Енді біз варианттарды талдайық. Жалпы қарым-қатынастың 3 түрі бар, Жағымды қарым-қатынас, оны біз симбиоз деп айтамыз. Жағымсыз қарым-қатынасты антибиоз, және де бейтарап дейміз ғой, үшіншісі, ол нейтралды. Яғни қарым-қатынас құруда екі ағза үшін өмір сүру бір-біріне тәуелді емес, маңызды емес деген сөз. Нейтрализм ретінде біз мысалға үнемі бір орманда бірге тіршілік етіп жатқан бұлан мен тиынды айтамыз, яғни тиын ормандағы ағаштың басында өмір сүріп жатыр, бұлан жердегі шөпті жеп өмір сүріп жатыр, яғни бір жерде мекен етсе де бір-біріне ешқандай қатысы, байланысы, іс-әрекеті жоқ деген сөз. Жыртқыштық аты айтып тұр. Жыртқыш деген терминді барлығы біледі ғой, негізі ауызекі тілде де көп айтамыз. Яғни етті жейтін ағзалар арасында болады. Яғни бір ағзаның екінші ағзаны қорек көз ретінде толыққанды пайдалануы. Жыртқыштықтың соңы міндетті түрде өліммен аяқталады. Мысалға, қасқыр мен қоян, немесе қасқыр мен түлкі деген сияқты, яғни ет жейтін ағзалардың арасында болатын процесс. Мысалға, ит пен жылан деген сияқты. Осындай қарым-қатынастың түрі. Комменсализм ол симбиозды, яғни пайдалы қарым-қатынастың түрі. Комменсализмнің ерекшелігі, біз оны басқаша серіктестік деп айтамыз. Серіктес деген сөз, яғни бір ағза екінші ағзаны пайда ретінде, мысалға үй ретінде, мекен ету ортасы ретінде, қорек ретінде де пайдалана алуы мүмкін, бірақ екінші ағзаны оған ешқандай қарсылығы жоқ. Яғни олар арнайы келісімге, бітімге келген деген сөз ғой, серіктестік деген сөз. Енді бұл комменсализмға үнемі келетін мысал, ірі акулалардың жанындағы еріп жүретін ұшқыш балықтар, кішкентай балықтарды айтып тұр. Олар акуламен бірге қоректі жеу үшін, немесе жауларынан қорғану үшін де солай акуланың маңында ұшып жүреді. Және олар акуламен тез бір орыннан екінші орынға орын ауыстыру процесінде жүзеге асырылады. Комменсализмнің тағы түрлері бар. Бізде табақтастық, пәтерлестік аты айтып тұр. Табақтастық, яғни бір тамақты немесе тамақ қалдығын екінші ағзамен бөлісіп жеу. Оған мысалға арыстан, жолбарыстардың қорек қалдықтарының соңын қалдығын гиеналар дейміз ғой, қорқау қасқырлардың келіп қорек етуі. Осыны біз табақтастық ретінде айтсақ болады. Пәтерлестік, яғни бір ағза екінші ағзаның мекен ету ортасын немесе денесін үйі ретінде пайдалана алуы. Мысалы, таңқышаянның, актинияның денесін үйі ретінде пайдалануы. Осындай мысалдар кездеседі сіздерде. Жақсы, келесі 5-ші сұрақ. Вирустық аурулар. Енді қараңыздар, жалпы осындай сұрақтарды шатастырып жататындар болады. Вирустық ауру ретінде біз полиомиелитті айтамыз. Жалпы полиомиелит көбінесе жас балалардың арасында, көпшілік жағдайда жас балалардың арасында кездесетін ауру. Бұл вирустық жұқпа, ол ауыз қуыс арқылы да жұғып кете алуы мүмкін, сілекей арқылы да жұғып кете алады. Бұл полиомиелиттің ерекшелігі, бұл жүйке жүйесін зақымдайды. Адамның тіпті ол зақымдап, жұлынды да зақымдап тастауы мүмкін. Нәтижесінде адамның денесі, яғни параличтеніп, яғни жансызданып, жүру, қимыл қозғалыс деген сияқты процестерден айырылып қала алады. Осындай қауіпті вирустық ауру. Бұл полиомиелитті емдеудің бір жолы әрине вакцина салдыру. Оған қарсы вакциналар бар. Міндетті түрде вакцина салу арқылы ағзада иммунитетті қалыптастыра аламыз. Туберкулезді білеміз, ол бактериялық ауру, қоқ таяқшасы, яғни таяқша тәрізді бактерия арқылы жұғатын өкпені зақымдайтын бактериялық инфекция ретінде қарастырамыз. Топалаң ол да бізде бактериялар арқылы, бацилла дейміз ғой, таяқша тәрізді бактериялар арқылы жұғатын, көбінесе ірі қара жалпы жануарлар арасында кездесетін бактериялық жұқпалы ауру. Оба ол да бізде бактериялық жұқпалы инфекция ретінде қарастырамыз. Келесі, жасушалар ұсақ, қабықшасы өте жұқа және бірін-біріне тығыз жанаса орналасқан ұлпа. Бұл ұлпа бізде түзуші ұлпа. Енді түзуші ұлпаның ерекшелігі тура осындай ережемен, осындай форматта келеді сіздерге. Аты айтып тұр, түзуші ұлпа бұл өсімдіктердегі алғашқы болып түзілетін ұлпа. Ең бірінші пайда болады қай мезгілде? Мысалға, біз қыстан аман шығып өсімдіктер, көктемде уже оларда жайлап өсу
бүршік ату, гүл бүршігі, жапырақ бүршігі деген сияқты атып шыға бастайды ғой. Сол кезде сол бүршіктердің оянуы, олардың дамуын септігін тигізетін осы түзуші ұлпалар. Түзуші ұлпа өте ұсақ, жасушалары кішкентай болады, алғаш рет түзіледі және де басқа өсімдік ұлпаларының түзілуіне септігін тигізетін ұлпа ретінде қарастырамыз. Келесі, жабын ұлпасы. Жабын ұлпасы аты айтып тұр, жалпақ тілмен сыртынан жауып қою деген сияқты мағынаны білдіреді. Яғни бұл ең сыртынан қаптап тұратын ұлпа ретінде қарастырамыз. Ол жапырақтың сыртында болуы да мүмкін, ол сабақтың сыртында деген сияқты. Әсіресе біз сабақпен көп қарастырамыз ғой мектеп оқулықтары бойынша. Сөйтеміз, айтамыз, жабын ұлпасында өң, тоз, тін дейтін қабаттары бар дейміз, және де хлорофиль, яғни өсімдікке жасыл түс беретін пигмент бұл жабын ұлпасында болмайды, түзілмейді. Өзі өсімдіктерде осы хлорофиль деген пигмент болмайтын екі ұлпа бар, осы жабын ұлпасы и оның астындағы тірек ұлпасы. Тірек ұлпасының аты айтып тұр, ол өсімдікке мықтылық беру, беріктік беру, қаттылық беру деген сияқты, жел, қатты борандарға төтеп бере алу деген сияқты қызметтерді осылар атқарады. Тірек ұлпасында барлық өсімдік бөлімінде кездесе алады. Тамыр, мысалға, ол уже өзі өсімдіктің тірек ұлпасы. Тамыр болмаса, өсімдік жер бетінде еркін, тік бағытта өсіп тұра алмайды. Ол кішкене болған желге уже төтеп бере алмай, құлап қалу, майысып қалу деген сияқты процестерді жүзеге асырылады. Сабақ, дың дейміз немесе сабақ, ол өсімдіктің жер үсті мүшесі мен жер асты мүшесін байланыстырып мықтылық, беріктік беріп тұр. Әсіресе осы сабақтың ішіндегі сүректің ішінде тірек ұлпасы өте басым келеді. Мысалға, жапырақты алайықшы. Жапырақтың ішінде мынандай сызықтар болады ғой, жүйкесі дейміз ғой біз, жапырақ жүйкесі. Осы жүйкенің өзі жапырақ үшін тірек ұлпасы. Яғни бұл өсімдіктің жел кезінде жыртылып кету деген сияқты түрлі факторлардан қорғау қызметін атқаралады екен. Тіпті жемістің ішінде де тірек ұлпасы бар. Мысалға біз күнде жейтін алма кәдімгі. Біз алманы жейміз, дәл ортасындағы өзегін қалдырып қоямыз ғой. Сол өзектің айналасында дәнектері жүреді. Вот сол өзек, оны тірек ұлпасы ретінде қарастыра аламыз. Кез келген жемістің ішіндегі сүйегі, дәнегі, ол оның тірек ұлпасы. Мысалға, жаңғақ, орехтардың сыртындағы қатты қабаты, ол сол тірек ұлпасы. Мысалға, алмұрттың ішінде байқасаңыздар, жіп сияқты бір өсінділері тұрады ғой, өте көп кездеседі именно алмұртта. Ол да оның тірек ұлпасы ретінде қарастырылады екенбіз. Яғни тірек ұлпасы өсімдіктің барлық мүшесінде кездесе алады деген сөз. И негізгі ұлпа енді главный деген сөзден шығып тұр ғой. Негізгі ұлпаның ерекшелігі бұл уже бөлінеді. Фотосинтездеуші ұлпа и қор жинайтын ұлпа. Қор жинайтын ұлпалар, мысалға, нені қорға жинауы мүмкін? Ол суды қорға жинайды, яғни су жинаушы дейтін бар. Ауаны қорға жинай алады, ауа жинаушы. Және қоректік заттарды, витаминдер дейміз ғой. Қоректік заттар жинауына байланысты қор жинаушы деп осылай әртүрлі атқаратын қызметтері бойынша осындай бөлімдерге бөліне алады екен. Келесі, 7-ші сұрақ. Жапырақ тақтасы доғалы жүйкеленген өсімдік. Бұл өсімдіктің жапырағының жүйкеленуіне байланысты берілген ұғым. Жалпы жапырақ тақтасының жүйкеленуінің 4 түрі бар. Параллель, доға тәрізді, сосын кәдімгі тор тәрізді дейміз ғой, дәптердің тор көзі сияқты. Сосын саусақ салалы жүйкеленетін түрлер бар. Біз өсімдіктерді өткенде былай айтамыз, үнемі оқушыларға. Жалпы дара жарнақты өсімдіктердегі жапырақ жүйкесі көбінесе бізде параллель мен доға тәрізді болады да. Ал қос жарнақты өсімдіктерде тор тәрізді және де саусақ салалы формалары өте жиі басым кездеседі. Доға тәрізді деген сөз, ол кәдімгі біз шеңбердегі доға сызық деп сызамыз ғой, бөлеміз ғой, ондай жарты ай тәрізді құрылым қалып қояды ғой. Тура сол сияқты ұғымнан шыққан, яғни доға тәрізді жүйкеленген ондай жарты ай тәрізді құрылымға ие жүйкеленуді біз айтамыз доға тәрізді. Барлығымыз білетін жол желкен доға тәрізді жүйкеленеді, және де інжу-гүлді де осыған айтамыз. Інжу-гүлдің жапырақтары да осындай өзі доғаланып келеді. Оның ішіндегі жүйкесі де осылай доғаланып орналасады. Бидайдың жапырақ жүйкеленуі бізде параллель, алманыңкі қарапайым кәдімгі тор тәрізді болып келеді. Қастабандарда да сондай ерекшеліктерге ие. Жалпы інжу-гүлмен бізде көп кездесетін жол желкен осы жапырақ тақтасы доға тәрізді жүйкеленуге жатады деп келеді сіздерге.
Келесі, өсімдіктерде кездесетін ұлпаның түрі. Мына жердегі өсімдіктердің ұлпалардың ішіндегі бөліп шығарушы ұлпа нағыз өсімдікке тән ұлпа. Аты айтып тұр ғой, бөліп шығарушы ұлпаның ерекшелігі ол қоректік заттарды, сұйықтықтарды өсімдіктің сыртына немесе ішіне де бөле алады. Мысалға, ішке бөлетін ол бізде сүт жолы немесе сүтті өзек дейміз, бақбақ, каучукты гивея, таусағыз деген сияқты, көксағыз деген сияқты өсімдіктердің сабақтарын кесетін болсақ, ішінен сүтті құрылым шығады. Осыны айтсақ болады. Сондай-ақ сыртқа бөлетін бар. Мысалға, мандарин, апельсиннің сыртындағы эфир майларын айтсақ болады. Лавровый листа болады эфир майлары. И шірнеліктер. Мысалы, қарағай, шие ағаштарының сыртында мед сияқты қатты ағып тұрады ғой, конфет сияқты қоңыр түсті құрылымдар. Осылардың барлығы бізде бөліп шығарушы ұлпаға жатады. Ал борпылдақ, бір қабатты эпителий, жалпы жүйке деген сияқты ұлпалары ол бізде жануар мен адам ағзасына тән ұлпа ретінде қарастырамыз. Келесі, зең саңырау құлағы. Зең саңырау құлағына жатады бізде пеницилл. Жалпы саңырау құлақтардың өздері де екіге бөлінеді, төменгі саттағы және де жоғарғы саттағы. Төменгі саттағы саңырау құлақтарға біз зең саңырау құлағын және де аштықыны жатқызамыз. Аштықы енді аты айтып тұр, оны біз нан ашту, тамақ өнеркәсібінде сыра жасау деген сияқты технологияларды пайдаланамыз. Ал зең саңырау құлақтарының ерекшелігі, бұлардың өте көп түрлері бар, пеницилл, аспергилл, кәдімгі нанда, көгерген нанда кездесетін мукор деген сияқты түрлері бар. Бір ғана жасушаға ие саңырау құлақ ретінде қарастырамыз. Аштықы ол бізде бір жасушалы саңырау құлақ ретінде қарастырамыз. Томар құлақ, қайың құлақ дегеніміз бұл кәдімгі толыққанды денесі бар, яғни түбіртегі, қалпағы бар, өсімді денесі бар. Көбінесе бұлар бізде жеуге жарамды саңырау құлақтың түрі ретінде қарастырылады. Және біздің ең соңғы 10-шы сұрағымыз, өсімдіктің негізгі ұлпасының түрі. Бүгін ұлпаларды біз біраз қайталадық, сіздермен. Өсімдіктің негізгі ұлпасының түріне біз жатқызамыз, жаңа бір қайталап өткен болатынбыз. Ауа жинаушы, қор жинаушы, су жинаушы, фотосинтездеуші деген сияқты түрлері бар. Өткізгіш ұлпа ол заттарды тасымалдау қызметін атқарады. Оның флоема және де ксилема деген түрлері бар. Механикалық ұлпа ол тірек қызметін атқарады. Мықтылық беру, қаттылық беру деген сияқты. Түзуші ұлпа туралы біз айтып өттік алдындағы нұсқа талдауларда. Жалпы ұстаздар, осымен біз нұсқа талдауымызды аяқтаймыз. Сіздермен міндетті түрде тағы да келесі нұсқа талдаулар болады. Міндетті түрде барлығын қарайық. Сіздер комментарий жазып, міндетті түрде кері байланыстар берсеңіздер болады. Және тіпті комментарийға тағы қандай тақырыптар сіздер үшін күрделі, қай тақырыптар бойынша нұсқаны көп талдауға болады деген сияқты ұсыныстарыңызды да жазып кетсеңіздер болады. Онда біз нұсқа талдауды аяқтаймыз. Сау болыңыздар.